Петропавлда Қазақстан Республикасының құрметті спорт қайраткері Жамбыл Тасеменовтің жүлдесі үшін грек-рим күресінен республикалық турнир өтті. Оған еліміз бен Ресейдің 100 шақты палуаны жиылды. Екі күн бойы спортшылар ең мықтыны анықтап Азия чемпионатына жолдаманы сарапқа салды. Бірінші болып Бозгілемге Ресейден аттерлетіп келген палуан мен петропавлдық спортшы шықты. Челябілік Иван Федченко алғашқы минуттардан-ақ өзінің қарқынын көрсете бастады. Жасөрен спорттың бұлтырмен 10 жасынан айналысып келеді екен. Өткен жылда осы турнирге қатысып жүлделі орыннан көрінген. Қазір ол жерлесімізге партер әдісін қолданып, бір ұпайға ие болды. Енді Иван қарсыласының жауырын кілемге тигізу керек. 18 жасар бозбаланың бұл ойы іске асып, 7 ұпай еншіледі. Жеңіске жету қиынға соқты. Қарсыласым өте мықты, оны бұрыннан танимын. Алайда бүгін менің бағым жанып, петропавлдық палуаннан басым түстім. Кейін қостанайлық Иван Русин мен петропавлдық Исмагил Исмагилов кім мықтыны анықтады. Келес палуан грек-рим күресімен 5 жыл айналса, Иванның тәжірибесі одан 2 есе көп. Сондықтан болар қостанайлық бозгілемде басымдығын танытып, 9 ұпаймен жеңіске жетті. Все прошло хорошо. Бәрі ойдағыдай өтті. Бапкерлерімнің нұсқауларын ұтымды пайдаландым. Сол себепті жеңіске жеттім. Қарсыласым өз кезегінде бірнеше рет қателесіп, оған ескерту жасалды. Турнирге еліміздің түрлі өңірлері мен Ресейдің Челябі қаласынан келген 2000 жылғы және одан төмен жастағы спортшылар қатысты. Бүгінгі шарада біздің 10 команда келді. Оның ішінде Алматы командасы, Ақтау қаласынан келді, Тараз қаласынан, Павлодар қаласынан және Россиядан Челябі қаласынан келді. Осы жарыстарда балалар өседі, өркендейді, өзіне тәлім тәжірибе алады. Турнирде жүзден жүйрік шыққандар Азия чемпионатына жолдамалады. Мөлдір Мақшыва, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.